Екібастұзға Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаттары, Аманат партиясының мүшелері Анатолий Бойчин, Айгүл Нүркина және Вера Ким келді. Мақсат маусымның 5-іне тағайындалған республикалық референдум туралы оған шығарылған сұрақтар жөнінде түсіндірмелік жұмыстар жүргізу. Және сапар барысында студент жастар мен Болат Нұржанов атындағы Екібастұздың бірінші электр станциясының бекілдерімен кездесті. Айта кетуіміз керек, бүкіл халықтық референдумда Қазақстан халқы ата заңымыз конституцияға өзгеріс енгізу жөнінде өз дауыстарын берулері тиіс. Бюллетенде екі торша болады. Оның біреуіне дауыс берушілер қандай да бір белгі қояды. Жалпы бір сұрақ болады. Ол конституцияға енгізіліп жатқан мәселелерді қолдайсыздар ма деген. Дауыс берушілер соны қолдаймыз, не қарсымыз деген белгі қоюлары тиіс. Алдағы референдумда шығарылатын басты сұрақ конституцияға енгізілетін өзгерістер болса, ал өзгерістер халық қолдаса, 33 бапқа енгізілуі тиіс. Бұл өзгерістердің ерекшелігі бойынша президент өзінің қызметтік лауазымдарының біразына шектеу қояды. Не болмаса атқарушы және өкілетті органдармен бөлісетіндігі. Онда президенттің сайлауға түсу реттілігі де шектеледі. Сонымен бірге президенттің жақын туыстарын мемлекеттік және квазимемлекеттік секторда басшылық қызметтерде жұмыс істеуіне тыйым салынатын болады. Осы жөнінде халықта көптеген ұсыныстар көтерген болатын. Енді мемлекет басшысы соны қолдап отыр. Оған қоса облыс, қала және аудан әкімдерінің қаулыларын нормативті құжаттар өзгерту жағында да президенттің өкілеттігі шектеледі, яғни өзгерте алмайтын болады. Бұдан басқа мәжіліс депутаттарының 70% партиялық тізім бойынша сайланса, қалған 30% өзін-өзі ұсынушылар есебінен сайланады. Егер референдумда қолдау тапса әрине. Өзгерістің бірі конституциялық кеңеске де байланысты болмақ. Енді ол конституциялық сот деп аталып, қызметінде де өзгерістер орын алмақ. Бұрын конституциялық кеңеске жеке тұлға өтініш бере алмайтын. Егер шығарылған сот шешіміне сіз келіспейтін болсаңыз, сіздің конституциялық құқықтарыңыз бұзылды деп есептейтін болсаңыз, онда сіз конституциялық сотқа өтіне аласыз. Осылайша тек аты ғана өзгермейді, конституциялық соттық қызмет ауқымы да кеңейе түседі. Бұның бәрін тыңдаған энергетиктер референдумды қолдайтындарын білдірді. Біз мемлекет басшысының бастамаларын қолдаймыз. Олар уақытында енгізілуде және олар қаңтар оқиғаларына еліміздің болашағына байланысты өте қажетті өзгерістер. Сондықтан референдумға біз толық 100% барамыз деп ойлаймын. Кездесу барысында сонымен қатар Аманат партиясы жиналғандарды жалпыұлттық акцияға қатысуға шақырды. Ол бойынша әр азамат еліміздің дамуына қатысты өз тілектері мен аманаттарын жазуға мүмкіндік алды.